Ал Қазақстанда петиция ұғымы заң жүзінде нақты бекітілмеген. Ақпарат және қоғамдық министрі Аида Балаева петиция ұсыну оны қарау тәртібін реттейтін тиісті нормативтік құқықтық база әзірленіп жатқанын айтады. Министр петицияны қарау үшін қол қойған адамдардың шекті саны анықталатын болады дейді. Әлем елдерінде 10 мың адамнан артық қол қойған петициялар тиісті органдарда қаралады екен. Былтырдан бері митингілер кезінде журналистердің жұмысына кедергі жасау жағдайлары жиі кездесті. Тіпті белгісіз біреулер шабуыл жасап, тілшіні соққыға да алған еді. Бірақ ақпарат және қоғамдық даму министрлігі бұл жағдайда журналистерді қорғаудың орнына үнсіз қалады. Аида Балаеваның айтуынша, митингілер мен бейбіт жиындар туралы заңға өзгерістер енгізілген. Енді оның бәрі сол заңнама арқылы қорғалуы тиіс. Яғни бейбіт жиын мен митингілер кезінде журналистерге арнайы орын белгіленіп, ақпарат таратуға мүмкіндік жасалады. Жұмыс бақ өкілдерінің қауіпсіздігіне жергілікті органдар жауапты болады дейді. Ал мемлекеттік органдар жасырын бағатын ақпаратты тілшілерге қол жетімді өткізу үшін мәжілісте арнайы заң жобасы қаралып жатыр дейді. Раз будет координировать и контролировать эту работу. Біріншіден заңнамаға өзгерістер қабылданса, министрлік осы жұмысты реттеп қадағалап отырады. Екіншіден әрбір мемлекеттік органда осы салаға жауапты құзырлы бөлім немесе өкіл жұмыс істейді. Жыл сайын президентке есеп беріп отыратын ақпаратқа қол жетімділік төңірегіндегі мәселелер көтеріледі.